Доха форумынан 18-нче топлашуында иштирак этти. Мерасимге Катар эмири Шейх Тамим Аль-Тани дүйнөдө эң итибарлуу болгон саясатчыларны давет этти. Форумда телекетсиздик, барышык ve икътисадий инкишаф мевзулары музакира этилди. Мустафа Жемилев Бирleşкен Devletlerинин баш катибы ve Түркиянын тыш иштер назиры Мевлют Чавушоглу ile көрүштү. Түркия назиры да бир кере карым-татарларга кол тутканын билдирди. Обговорили останні акти агресії РФ і чергові затримання кримських татар. Міністр закордонних справ Турецької Республіки вкотре підкреслив чітку позицію у підтримці кримсько-татарського народу. Виджекашка давасынан мабуслері Кязим Аметов и Руслан Трубачна умуми камерадан 2 кишилик одаларға кечіргенлі рооларны енді геже күндіз камералар бастасынен незарет етежеклер. Бұл ақта Қырымда чалышқан Русиялы журналист Антон Наумлюк хабер етті. Руслан Трубачна кеченлері яқаланған Қырым-татар Фааледем Бекиров ile ерлештіргенлер. Кязим Аметовны есе қомшы камераға. Бұл камерада бір чоқ вақыт Украиналы сияси мабус Владимир Балух тұтылған еді. Даванын 3-нче мабусы сезонын Тиби бөлігінде тұтыла. Бұл Бекир Дегерменжедір. Русияге қаршы иқтисади санкциялары да 6 айға девам етірілежек. Бұл ақта Авропа Бірлігі девлетлерінің елшілері келішті. Ресми қарар бұл ақта қабыл етілежек. Авропа Бірлігі Кереч боғазында зарар көрген Украина регионларына незарет миссиясыны yolлай жақтыр. Бұны Украина Авропа Бірлігі ассоциациясы топлашуы нәтижесінде айттылар. Незарет миссиясы кележек сене башында келмелі. Авропа Бірлігінің тыш ішлерінде өкен темсілжісі Федерика Могерини айтқанына көре, Авропа Бірлігі Шарқи Украинаға ярдым берілуінен бағлы $50 миллион программаны башлатқан. Анда да бір кере қатырлаттылар. Есіретілген Украин деңізчілері ве гемілер дерал азат етілмелі. Ми бачимо, як Росія порушує міжнародне право. Ми на одному боці з Україною і підтримуємо її суверенітет та територіальну цілісність. Не може бути жодного виправдання російській агресії. Украина Авропа Бірлігі ассоциация шурасынан топлашуында 8 аңлашма имзалады. Бұны Украина баш назиры Владимир Гройсман айтты. Ошымда Брюксельде болуна сөз энергетика, тасил, банкларға ятырым саасы аққында кете. Авропа Бірлігі Украинанын энергетика саасына 54 миллион евро ве 58 миллион евро тасил саасына сарф етежек. Ми говорили сьогодні і про взаємодію в підтримці реформ і освіти, децентралізації і реформи державної служби. Сьогодні було дуже широке обговорення дуже конкретних речей, які фактично змінюють Україну і наближають її до стандартів Європейського Союзу. Қырым-татар милли территориаль мұқтариеті Украинада екене кілсе құрылмасы ве мабуслер арзат етілмесі үшін Русияге низбетен басқа арттырылмасы. Бұл esas суалерге Украина президенті еліні екінлер екен матбуат васталары үшін кечірген конференцияда айтты. Отақ менен 2 саат журналистлерінің суалеріне жауап берді. Тапсилатлы жа Левқамызда. Юқары шураға анаяса денішмелеріне дайыр теклифлеріні бермеге азыр. Украина президенті Петро Порошенко бұтын Қырым-татар халқы үшін ән мұйым, Қырым-татар милли территориаль мұқтариетіне дайыр меселе ақында жауап берді. Қырым-татарларының мұқтариеті тешкіл етілмесіне украинлыларының ярсыдан чоқы қол тұта. Порошенко бұл меселені президент салявларында невел чезмеге азыр деп білдірді. Я звернувся з проханням скликати Конституційну комісію, дати той компромісний варіант, який буде мати шанси на проходження. Це ж робиться не для піару. Ми повинні мати для цього 300 голосів. І безумовно, якщо я підпишу як автор законодавчої ініціативи ці зміни до Конституції, я буду звертатися до фракції для того, щоб вона підтримала. Тим більше в складі фракції блоку Петра Порошенка «Солідарність» знаходиться і лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв і голова Меджлісу Ріфат Чубаров, які користуються високим авторитетом всередині фракції. І я думаю, що вони знайдуть переконливі аргументи для того, щоб фракція забезпечила мобілізацію для голосування.
Матбуат конференциясында ең қолайсы суалерден бірі 5-ші колонна ве саясетші ве құветшілер арасында Русия агентурасы ақындадыр. Журналистлер Украина тәлікесізлік қызметі тышыстықбараты башының бірінші муавины Сергей Сымочканы анды. Оның ақрабасында Русия ватандашлығы ве işgal етілген Қырымда бизнесі бар. Президент бұл малюмат тешкерлежек векерчек олғаны тыздықланса жевап олачағыны ишандырды. У нас є велика кількість державних службовців, в тому числі і в правоохоронних органах, які мають родичів в Криму. Я звернувся до голови Служби безпеки України Василя Сергійовича Грицака для того, щоб українська контррозвідка зробила перевірку відомостей цих державних службовців, поставивши пріоритет в правоохоронних і слідчих органах. Як тільки перевірка буде завершена, я буду мати підстави, що, якщо це буде від мене залежати, а якщо не від мене, звернутися до будь-кого щодо притягнення до відповідальності або звільнення, за мною не забереться. Президентні Кремль әсірлері ақында да сұрадылар. Кечкен ел девамында оларының миқдары артты. Бұнен берабер Русия президенті Украина лидерінің меселе музакери етілмесінен бағлы бұтын ұнтылуларына ачық айдын көрмемезліке ұра. Белки Порошенко рейтингіні көтерілмемесі үшін. Він неодноразово демонстрував, що це залежить виключно від його, навіть не політичної волі, а бажання. Захотів – звільнив, захотів – ні. М'яч знаходиться на полі Російської Федерації. Але, коли вони дають пояснення, що вони не хочуть звільнювати, бо це буде участь в політичному процесі, весь світ зараз бачить, що відповідальність знаходиться виключно на Російській Федерації і російському президенті. Порошенко Кремль мәбүслері азат етілмесі үшін атты Путинның досты Виктор Медведчукнен көрішмеге азыр олғаныны білдірді. Оуч тарафлама контакт группасында Керчектенді Путинның темсілжісі ве Кремль ile бақ каналы ола. І якщо стоїть питання перед президентом Порошенко, що він має зустрічатися і готувати будь-які пропозиції, які допоможуть повернути наших хлопців додому, хлопців і дівчат, незалежно від того, чи це є заручники на окупованій території, чи це є політв'язні в Криму, я буду це робити. І буду зустрічатися. І всі все розуміють. Айры оларақ, президент Девлет ве халқы үшін мұйым меселе Украинада екене православ келсесі тешкелетілмесі ақында айтты. Його всесвятість вважає, що наш собор взагалі став поворотним моментом в історії Вселенського православ'я. І відкриває вчорашній собор нову його еру. Яны келсе мұстақыл ола біле Девлет есе версі кебі оның ішлеріне кірішмейджек деп ішандырды президент. Оның айтқанына көре, шура бұтын келсе қануларына көре өткерілді, ләкин қиынлықлар да олған еді. У нас було як мінімум 5 випадків, коли переговори про підготовку і проведення собору заходили в глухий кут. Декілька разів уже дехто збирався покидати собор, і дехто вважав, що виходу вже з ситуації немає. Господь Бог під час нашого спілкування врозумів, допоміг знайти компроміс, і це відбулося. Президент келечек 5 жылға үч асас мақсадыны білдірді. Бұл Украина милли менфаатыны козогыны алып барышы қайрышмек, женг ве Русия иқтисади қамачавы нәтижесінде олған иқтисади бұхранын ақыбетлеріні йоқ етмек, Авропа бірлігі ве НАТО азасы олмақтыр. Тарас Кабзар, Виктория Бойко, Заман, АТР. Олар арби есірлер, оның үшін ичбір танақлық бермейджеклер. Украина есе оларына рус женайетшілеріне деңіштірмейджек. Русия запт еткен Украин деңізжілері дерал азат етілмелі. Ләкин бөле қарарына рус махкемесі дегілде Кремль қабыл ете біле. Бұнда деңізжілерінің адвокатлары емен. Арби есірлерінің емайжілері ненен оғырашқаны невбеті келеп қамызды. Бұл кадрларны рус сыныржылары ноябрінің 25-інде Қара деңізінің битараф суларында чықарды. Дон кемесі яны қапы буксеріні ұра, семаға Русия учаклары көтеріле Украин катерлеріні бұйы калибр селядан аталар. 24 Украин деңізжіні есе әсір етіп, махкүметелер ве Москвада Келефортова сезосына ташлайлар. О замандан берлі олар епісі жинайетші дегілді арби есірлердір. Шунын үшін Украина Кремльден деңіші вақында анлашмайжақ. Деңізжілеріні әжелі вақытта ечбір усулсыз азат етмелілер.
Ми будемо наполягати на проведенні спеціальних дебатів в парламентській асамблеї Ради Європи на січневій сесії щодо мілітаризації Азовського моря і захоплення моряків. І ми надалі працюватимемо світом для того, щоб доводити, що необхідно вести не тільки пакет Азовський, цей пакет санкцій такий персональний, відносно причетних до судилищ, відносно причетних до захоплення, але все-таки мають бути тут економічні санкції. ЕПС Гармадорт Украин денежчесі Мытлакаевге кайта біледі адвокат Николай Полозов. И Бухарарны махкемеде гілді Кремль таздықламалы. Адвокатлар шунын үшін есір етілген денежчелерні Рус апысханесінден чықарып оламай жақларыны білдіре. Освобождение граждан Украины из российских застенков всегда обуславливался не тем, что какой-то судья разобрался, увидел, что человек невиновен и отпустил его. Нет. Был обусловлен только принятием политического решения Верховной властью Российской Федерации. Ләкин адвокатлар денежчелер ве оларның акрабасы арасында бағдыр. Чүнки Украин арбилері тутулған сезоға тек олар кіріп ола. Адвокатлар зиярет етіп етішкен 11 денежче өзлеріні арби есірлері оларақ сая деп білдірді. Оларның принципиаль позициясы себебінден Кремль озади усулары басқы вегізлі чақуларны қолана біле. Ми не можемо полагатися на те, що російська сторона не змінює свої погляди на цю справу, що вони не внесуть в цю справу які додаткові факти, вигадані взагалі, або, так скажемо, знайдені, або, мабуть, в нас з'являться якісь таємничні свідки, які будуть виступати анонімно в цій справі. Айдер Азаматов и майеткен мичман Юрий Будзила Қырымдан. Одақ межітекі жғалжелер махкемесінде озыны қабатлы танымағаны, ведігер денежжелерге низбетін шатлық этмежегін айтты. Есір етілген денежжелерден о ен бұйықтыр. 35 яшында шекер хасталығын енчекішеве бірінші кере сірлікке түшмей. Опытный, морально устойчивый, психологически устойчивый. Более того, он мне пояснил, что в 2014 году он уже побывал в плену короткое время, когда он служил в Крыму. И для него это не первый случай, когда он оказывается в плену. Бу Бердянск катернын yolbaşçысы Роман Макряк. Ак межітекі жғалжы махкемелерде верус сезода онен тек украин тілінде лаф етмеге талап еткен еді. Оны Эдем Семедляев имай етежек. Адвокат есірінің жесірлігінден айретті қалды. При следственных мероприятиях в Симферополе, при избрании меры пресечения в городе Симферополе, Олег сразу же заявил желание выступать и писать на украинском языке. Ему была предоставлена такая возможность. Он до настоящего времени все заявления, ходатайства пишет на украинском языке. Русия үшін 24 арби есір тұтылмасы палы чыға біледі адвокатлар. Шунын үшін Кремль Украин денежжелеріні арби есірлер оларақ танып, Украина ве дүнияда беклемегенлері кебітес азат ете біле. Татьяна Сулей, Асан Иминов, Заман, АТР. Украин деңізшілеріне қол тұтып Прага майданы. Украинлы ве чехлер Чехия пайтақтында Русия запт еткен Украин арби есірлеріне мектуплер язды. Украиналылар күтлеви шекілді есірлерге дүнияның чешіт көшілерінден мектуплер йоллай. Боле акциялар шынды дүнияның чешіт мемлекетлерінде кечірілі. Исходя из того, что перед тем, как письма им доручат, их будут читать, поэтому то, что люди пишут, должно быть весьма аккуратно и обтекаемо для того, чтобы они действительно получили. То есть пишут слова поддержки. Я написав Богдану Небелиці, Олегу Мельничуку і Роману Мокряку про те, що українці і багато чеських друзів тут у Чехії їх підтримують. І оскільки все-таки в російських тюрмах панує цензура, то я просто вирішив, листівку підібрав у таких наших національних кольорах. Думаю, що, можливо, це їм трошки зігріє душу. Текучай девамында Қырымда ишгалжелер 44 кере инсан ақларыны бозды. Бұны Бірлескен Девлетлерінің халқара мониторинг комиссиясы қайдетті. Экспертлерінің малыматына көре, Русия дегер дүния бақшыларынан олғанларға басқы етіп Қырымлыларына қорқуза. Ишгалжелер күтлеви топлашуларыны ясақ еті. Қырым татарлар ве украинлеріні тақып етмек үшін руслар экстремизмге қаршы қанунларыны қоллана. Незарет миссияның башы Фиона Фрейзер Русияны ишғал етілген ярмадада өз қанунларыны қоланмасыны тоқтатмаға ве халқара қанунларыны риаят етмеге чағырды.
Російська Федерація і далі порушує свої зобов'язання як окупаційна держава. Кримські татари несумірно сильно потерпають. У цьому звітному періоді 5 кримських татар були засуджені за обвинуваченнями, пов'язаними з екстремізмом, за наявність у них матеріалів або за розміщення ними у соціальних мережах інформації, що вважається екстремістською або терористичною. Деңізде Украинаны Русияден Чирки флоты етежек. Буақта Украина арби деңіз құветлер Yolbaşçısı Игорь Воронченко Америка сесіне бергені затында айтты. Бұл кічік ама тез әрекет еткен гемілердір. Олар Азақ деңізінде Украина иқтисади аланында Русия флотына қаршылық көстережек. Бұның үшін техники ярдым ве кадрларына hazırlamaq керектір. Буақта Украин арби деңізжілері Америка зенадашларынан келішті. Воронченко айтқанына көре бұйық гемілеріні құрмақ үшін чоқ вақыт керектір. Катерлерінің бұйық көлемі Азақ деңізіндегі вазиетні деңіштіребілі. Якомога швидше побудова москітного цього компоненту корабельного складу, який би міг швидко реагувати на всі ці події і мав досить достатній бойовий потенціал. Мажаристанда 5-ші күн күтлевей наразылықлар. Соқақларға беңлерінен инсан шықты. Наразылықлар кечірілгенден берілі бұл ең бұйық нұмайыштыр. Бұл вет дегер қаберлер Невбет Екелев қамызда. Базар күні Будапештте өткерілген наразылық акциясына 10 бинге яқын инсан шықты. Олар шер мерkezінден Мажаристан ве Европа бірлігінің байрақлары еле кечті. Акцияны баш назирны миллятнен хайрлайық деп адландырдылар. Акция тынч кечеді, ләкин полис шер телекомпаниясы янында коз кесіжі газны қоланды. Инсанлар нұмайышқа сөзді ырғат қанунына қаршы шықты. Сөз иш бергенлерге хадимлерден ел девамында 400 сааттан зияде çalışmaға рұқсет берген иш қанун намесіне денішмелер ақында өрсетілі. Бұндан ғайры нұмайышчылар сөз сербесліге ве мұстақыл адлие системасыны көрсетмеге талап еті. Мажаристан баш назиры Виктор Орбан наразылық тешкелетілмесінде малиежі Джордж Соросны қабатлады. Бүгін есе телеканалдан екі мұхалефет депутатны қуып чықардылар. Олар иш қанун намесіне денішмелер лягу етілмесіне дайыр петицияны оқымаға істеген еді. Гурджистан мұхалефетчілері чадырлар құрды. Бойле шекілді олар яны президент Саломы Зурабишвилиге қаршы наразылық көстере. Оның инаугурациясы базар күні Тел-Авив шерінде кечті. Мұхалефетчілер анда барып оламады, чүнки yollarını қапаттылар. Шерге кіріш ерлерінде чарпышмалар юз берді. Шунын үшін наразылық акциясы Тбилисидегі парламент бинасы янында өткерілді. Білікті құвет мұхалефет бірлешмесі сайлав нәтижелеріні танымай. У акимиет истифасы муддеттен евелкі парламент сайлавларыны кечірмеге талап еді. Suriyada Amerika Birleşken Devletlerinin koalitsiyasi bombalar neticesinde jamini viran etdi. Xalqaro terrorizmga qarshi koalitsiya quvvetlari memleketning sharqida harbiy operatsiyani o'tkazdi. Hujumni jamida IGIL terrorchilari bar edi deb anlatdilar. 16 inson halok bo'ldi. So'nggi vaqt jangkoverlar jang harakatlarini xastaxonalardan va diniy binolardan o'tkazdi. Afrin bozorida esa beli olmaganlar mashina patlatdi. 8 inson halok bo'ldi, episi harbiy olmagan insonlar. Terakt yerinde da bir bombani taptılar. Onu zararsızlaştırıp yetiştirdiler. Veronika Ivashchenko, Zaman, ATR. Украин байрағы işgal etilgen Qırımda Inform Napalm gruppaның gönüllері Qırımdağlarında Sarımavы байрақны көтерді. Акцияны Ласпидағы боғазында кечірділер. Волонтерлардан бірі Украин байрағына көтеріп, ақярлы языжы Тарас Шевченконың заповед шиыры esasында язған дегер шиырны оқыды. Бұл акциянен gönüllер есіретілген 24 Украин деңізжіге қол тұтты. Як помру, то не ховайте мене у могилі. Скродним полум'ям віддайте тіло батьківщині. Атакуйте, соколи! Слава Україні! Героям слава! Бұдақада нетіже программасы сонына келді епіңізге. Қайырлы ақшамлар тілейім ве дайыма атырылы олына скорышкенже.